Здесь, когда вы выполняете вот это действие, да, вы получаете доступ вот к такой вот панели уведомлений и быстрых настроек. Алматыда бір топ қариялар Digital Life мобильді сауаттылық жобасы аясында 5 күндік курстан өтті. 61 жастағы Балсара Қуатбайқызы смартфон ұстағалы 10 шақты жыл болғанымен әлі күнге білмейтінім көп екен дейді. Айтады ғой, век живи, век учись. Я мен кейбір функцияларын білмеймін. Мысалы, фотограф көп бо қалды. Я соны мен бір-бірден удалять етем. А сейчас можно, кажется, мы, да, менюрину вадим, что выбрать и галочка кое, и сразу оптом можно удалить. В деньги мен, да, екінші себебім келгенім, қазақша клавиатура жоқ, айпадта да, айфонда да жоқ. И сол қазақша клавиатураны үйрену үшін, өзім хотела сонда неткенде. Микрадын звездасы бұқапын ғой. Балсарапайдың әлеуметтік желілерде тіркелгеніне бірнеше жыл болған, 500-ге жуық досым бар деп отыр. Фейсбукта 500-400 аралықта. Мен Инстаграмға жазыла береді, мен удалять ете беремін. Мен только бір жақсыларды ғана өзіме алып кетемін. Ал 65 жастағы Зикеш Түсіпбек қызының смартфонында баласы мен немерелерінің суреттері көп. Ол файлдарды көп орын алғызбай, интернетте сақтауды үйренген. Еуропада тұратын қызымен Skype арқылы хабарласады екен. Айпадта новости, жаңалықтарды оқиым, почта мен Mail.ru-ды. Соны мен жазып нетем, потому что қызым 2005-те шетелге кеткен, соны енді содан кейін алу керек болды, бәрін үйрену керек болды. Бұрын енді скайппен ғана сөйлесетінімді, скайппен жіберетім нелерді, суреттерді. Енді айфон болғаннан кейін, енді айфонмен фейсбукқа да шығатын болдым, айфонмен сөйлесуді жасайтын болдым барлық нені. Тренингті ұйымдастырушылар Зикеш пен Балсара апалар сынды смартфондары бола тұра гаджет мүмкіндіктерін толық пайдалана алмай жүргендер көп екенін айтады. Сондықтан мұндай тренингтер биыл 2-ші жыл ұйымдастырылған. Былтыр Қазақстанның 5 қаласында, биыл 10 қалада 200-ге жуық қария дәріс алған. Люди приходили со своими вопросами, как настроить часы, как добавить человека в контакты, как... Көпшілігі сағатты орнату, жаң адамды тізімге қосу, керек емес, SMS-ті жою сынды қарапайым сұрақтармен келді. Сонда олар біз айтқан тақырыптарда үйренуге ынталы болды. Мәселен, телефондарына мобильді қосымша жүктеп алуды меңгерді. Установить мобильное приложение себе на смартфон. Маманның сөзінше әжелер WhatsApp-пен Апашке Алматы тобын ашып, немерелерінің суреттерінен бастап, дәмді тағамды жасау жолдарын өздері алмаса бастаған. Ал курсты тәмамдаған соң әжелер селфиге түсіп, туыстарына жіберді. Мәншуға Саутай, Санат Нұрбек, Азаттық ТВ.